Рамазан айы мүбәрәк болсын. Әлхамді ліллахи Раббіна алемін, ассалату ассаламу аля Расулина Мухаммаду аля алихи, ва сахбі әжмайын. Ассаламу алейкум ардақты көрірмен. Алла тағала жасып жатқан құлшылықтарыңызды, қылған дұға тілектеріңізді қабыл етсін. Бүгін біз тарауық намазында оқылатын, құдай қаласа, бүгін тарауық намазында оқылатын майда сүресі жайында сөз қозғаймыз Майда сүресін алла тағала былай деп бастайды ей иман келтіргендер сендер келісімдерді уәде сеттерді толық орындаңдар деп бастайды яғни алла тағала бізге мұсылмандарға қандай да бір келісім шартқа отырсақ сол келісім шарттардың негізінде әрекет етуімізді өсиет етеді бұл өз кезегінде қоғамдағы адалдықты тазалықты сақтауға үлкен септігін тигізеді бұдан кейін алла тағала төрт малдың бізге адал етілгендігін баян етеді содан кейін де қажылықтағы ихрам кезінде қандай іс әрекеттерді жасауға болатындығымызды немесе жасауға болмайтындығымызды баян етеді бұдан кейін алла тағала бізді мұсылмандарды жақсылық істе сауапты істе бір бірімізге қолдау көрсетіп бір бірімізге жәрдем беруге тиісті екендігімізді ескертеді ал күнәлі істе дұшпандықта бір бірімізге жәрдем бермеуге шақырады бұл аяттардан кейін алла тағала мұсылмандарға бізге харам еткен дүниелерін баяндайды бізге харам еткені алла тағаланың ол өлексенің етін жеу қан доңыз еті сүзіліп өлген құла өлген тағы басқа жағдайда өлген малдың етін жеуге тыйым салады сонымен қатар бал ашуға да тыйым салады бұдан кейін алла тағала бізге діннің тәмамдалғандығын айтады діннің кәміл болғандығын айтады және біздер мұсылмандар үшін ең лайықты дін ислам діні екендігін және ислам діні өзі разы болған дін екендігін ашық баян етеді біз осылайша алла тағаланың құзырында қабыл болатын дін тек мұсылман екендігіне көз жеткіземіз бұдан кейін алла тағала аң мен құсты егер шарттарына сәйкес үйретіп алла тағаланың есімін атап аңға қосатын болсақ олардың ұстаған аңының бізге адал екендігін айтады яғни бүркіт ұшырып аң ауласақ қоян тағы басқа жеуге еті жеуге келетін жануарларды ауласақ оны жеуге болатындығын баян етеді немесе ит жүгіртіп аң аулайтын болсақ оның аулаған аңының бізге адал екендігін баян етеді бұдан кейін алла тағала бізге әлі кітаптың яғни христиандар мен яхудилердің тамағының бізге адал екендігін айтады ескерте кететін жайт бұл жердегі доңыз еті мақсат етілмеген сондай ақ біздің өз тамағымыздың ішіп жегеніміздің оларға адал екендігін баянд еді содан кейін алла тағала неке мәселесін тоқталады яғни біздің мұсылмандардың әхілі кітапқа үйлене алатындығымызды баяндтеді яғни біз мұсылмандар әхіл кітаптан яхудилерден христиандардан болған әйел баласын өзімізге жар етіп алуымызға болады алайда мұсылман қыз баласы яхудиге немесе христианға немесе басқа діндегі адамға кеуге шыға алмайды екен ал мұсылман қыз баласына келетін болсақ мұсылман қыз баласы ешқандай жағдайда өзге дін адамына тұрмысқа шыға алмайды бұдан кейін алла тағала бізге күнделікті бес уақыт намазды оқуымызға үлкен септігін тигізетін намаздың кілті болып табылатын дәреттің үкімдерін баян дәретті қалай алатындығымызды дәреттің қалай жүзеге асатындығын дәреттің парыздарын толықтай бізге егжей тегжейлі баян етеді ал су табылмаған жағдайда бізге алланың жеңілдігі болып табылатын таямумның үкіміне тоқталып өтеді бұдан кейін алла тағала мұсылмандарды иман де ешқандай жағдайда қандай да қиын сәттерде болмасын өз туысымыздың зарарына болсын тағы да басқалардың зарарына болсын әділдіктен ешқашан таймау керектігін бізге кеңес қылады бұдан кейін алла тағала бізге берген нығметтерін айтады нығметке шүкіршілік етудің қажеттілігін айтады бұдан кейін алла тағала әхілі кітапқа ерекше тоқталып өтеді бірнеше аяттарда әл кітаптардың қалай қандай сынақтарға тап болғандығын олардың қандай сынақтан сүрінгендігін пайғамбарларына бағынбай қандай қарсылық көрсеткендердің барлығын түгелдей баян етеді бұлардың барлығының мақсаты біздің мұсылмандарды дәл сондай қателіктерге бой алдырмай шариғаттың шеңберіне амал етуіміздің қажеттілігін көрсетеді бұдан кейін алла тағала адам алейисаламның екі ұлы әбіл мен қабылдың арасындағы жағдайды көрсетеді әбіл мен қабылдың арасында болған уақиғаны көрсетеді әбілдің құл... шалған құрбандығының қабыл болып қабылдың шалған құрбандығының қабыл болмағандығын баян етеді бұл аяттардан кейін алла тағала бір адамды өлтірудің бүкіл адамзатты өлтірумен тең екендігін Ал алайда бір адамның өмірін құтқарып қалу бүкіл адамзатты құтқарып қалумен тең екендігін баян етеді бұдан кейін алла тағала ұрлықтың үкіміне тоқталады ұрлықтың шариғатта белгілі бір үкімі бар сол үкімді егжейлі тегжейлі алла тағала баян етеді бұдан кейін алла тағала қайтадан яхудилер мен христиандар жайлы сөз қозғап олардың бой алдырған қателіктерін көрсетеді және біздерді сол қателіктерді жасамауға сол қателіктерге тап болмауға бізді шақырады бұдан кейін алла тағала шараптың құмар ойындардың үкімін анық харам екендігін толықтай баян етеді бұдан кейін алла тағала келесі аяттарда бұдан кейінгі келесі аяттарда алла тағала теңізге қатысты үкімдерді айтады теңізден шығатын балықтардың теңіздегі інжу маржандардың тағы да бізге адал екендігін айтады және бұның алланың үлкен бір нығметі екендігін тағы да мәрте есімізге түсіреді бұдан кейін алла тағала орынсыз сұрақ қоймауға шақырады себебі сұрақ орынсыз сұрақ қойылған жағдайда ол сұрақтың жауабы сізге айтылған жағдайда сізді орынсыз жағымсыз халге түсіретіндігін баян етеді бұдан кейін алла тағала иса алейхисаламның жанында болған хауарилер жайында сөз қозғайды хауарилардың қалай болғандығын иса алейхисаламға қалай иман келтіргендігін айтады олар хауарилар иса алейхисаламға иман келтіргеннен кейін не деген біздің жүрегіміз болу үшін жүрегімізде ешқандай күмән қалмау үшін раббыңнан сұра бізге көктен дастархан түсісін деген дастархан деген сөз арабша мәйді деген сөз біз айтып отырған сүре мәйіді сүресі сол дастархан деген сөзден өз атауын алып отыр осылайша алла тағала иса алейсалам алла тағала дұға еткеннен кейін көктен дастархан түсіп олар одан дәм татқан екен бұдан кейін алла тағала иса алейхисалам мен оның анасына берген нығметтерін айтады және иса алейхисаламға сен және сенің анаң алла тағала серік қосуға шақырды ма дегендей сұрақ қояды иса алейхисалам бұл істен өзінің аулақ екендігін толықтай баян етеді майда сүресінің соңында алла тағала шыншылдықтың пайдасы тиетіндігін және шыншылдардың қиямет күнінде алла тағаланың ерекше нығметтеріне бөленетіндігін айтады аяттың ең соңғы аятында жетіт көк пен жердің иесі алла екендігін және ода қалаған үкімін жүргізетіндігін алла тағала баян етеді алла тағала қылған құшылықтарыңызды, жасаған дұға тілектеріңізді қабыл етсін еліміз аман жұртымыз тыныш болсын уальхамдуилляхир